Семейде алғашқы отандық «Газель Next» шағын автобусы құрастырылып шықты. Бұған дейін Корейдің «Дэу» автобустарын, Ресейдің «Урал» жүк көліктерін және Беларусь тракторларын құрастырып келген «Семаз» кәсіпорны биыл 300 «Газель» шығаруды жоспарлап отыр. Жаңа желінің іске қосылуымен жұмыс орындары да көбейе түспекші. Жаңа көлікке тапсырыстар қазірдің өзінде көп түсіп жатыр. Темір тұлпардың ұзындығы 6 метр, биіктігі 3 метрге жуық. 120 аттың күші бар. Зауыттың жетекші инженері Дидархан Кубаев конвейерден жаңа шыққан автобусты мұқият тексеріп жүр. Бәрі ойдағыда екеніне көз жеткізуі тиіс. Я работаю уже 9 лет. Бұл зауытта еңбек еткеніме 9 жыл болды. Айлығымыз жақсы. 25 жас маман Қытай, Ресей, Корея елдеріне барып іс тәжірибеден өтіп келді. Құрастырудың әрбір кезеңінде сапаға жеке мән береміз. Мәселен, бұл шағын автобустар Евро 4 талаптарына сай келуі тиіс. Қазақстандық «Газель»дің өз ерекшелігі бар. Жергілікті құрастырушылар жолаушылардың мініп түсуіне ыңғайлы болу үшін автобусқа екінші есік жасамақшы. Болашақта біртіндеп қосалқы бөлшектер мен көліктің қаңқасында өзімізде жасап, қазақстандық мазмұнға ден қойылады. Биыл ойлаймыз, бір 200 автобус деу шығарып, 300 автобус «Газель» шығаратынды, кішкентай автобустар. Енді көрсетсіз жұмыс орнында бәрі істеп жатты, дағдарысқа қарамай. Енді үкімет халыққа керек және автобустар. Басқа қалаларда керек автобус. Қазақстан жаңғыз автобус шығаратын жаңғыз завод. Енді ойлаймыз, болашақта келесі жылы 500-дей автобус шығаратын ойымыз бар. Бұл зауытта қазір 400 адам еңбек етіп жүр. Жаңа өндірістік желіге тағы 50 адам жұмысқа тұрмақ. Биыл Шығыс Қазақстан облысының әкімдігі Өскемен және Семей қалаларындағы автобус парктеріне отандық өнім алуды жоспарлап отыр. Әр қалаға 100 автобустан алынбақшы. Табиғи газбен жүретін экологиялық таза 35 деу автобустары қазірдің өзінде Алматы қаласына жөнелтілуге дайын тұр. Тапсырыстың барлығын ойдағыдай орындауға міндеттіміз, дейді кәсіпорын жетекшілері. Ернат Қашқыны, Болат Көкенайұлы, Анатолий Терно, Берік Жобалайұлы, 24 кезет, Семей.